Сәлем бәріңе, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздердің жиі қоятын сұрақтарыңыз, кішкентай балалардың шашын қай жастан бастап өсіруге болады және қалай күтуге болады деген сұраққа жауап беретін боламын. Ең алдымен 15 жылдық стажы бар шаштараз маманы ретінде сіздерге беретін кеңесім, қыздардың шаштарын 4-5 сыныптан әрмен қарай, яғни 9-10 жастан бастап өсіруге кеңес беремін. Себебі ол жасқа дейінгі балалардың шаштары өте жұмсақ, не болмаса тым қалың, шатасқыш, не болмаса майланғыш, тершең болып келеді. Тершең шаштарға бит сірке жиі түседі. Жұқа ұштаңғыш шаштардың шашы тез шатасып, тараған кезде балалардың шашын ауыртады. Сол себепті балалар шаштың ұзындықтың әдемі екенін, не екенін әлі білмейді. Бірақ кішкентай кезінен бастап кондиционер, бальзам пайдалануға болады. 4-5 сыныптан бастап уходты қосуға болады. А балаларға қандай уход керек десеңіз, каналға өтіп қараңыз.